Ескі замандардан жеткен есті аңыздарға жүгінсек, наурыздың ғажайып әсері әлсізге қуат, зағипқа шуақ. Жауласқандарға келісім, ел ішіне береке бірлік, мамыражай тірлік алып келеді. Армысыздар ағайын, ұлттық арнада айту оңай, бүгінгі хабарымыз ұлыстың ұлы күні наурыз мейрамына арналады. Наурыз бүкіл халықтық мереке, ел өмірінің берекелі де мерекелі шағы. Салт-дәстүріміздің жарқын көрінісі, ұлт болмысының асыл шежіресі. Армысыздар, айту оңайдың бүгінгі хабары ұлыстың ұлы күні наурыз мейрамына арналады. Ұланғайыр даланың шалқар төсінде ат шаптырып аламан бәйге берсе, 60 мың ақ үй, 40 мың қара үй тігіп, аста төк аш жасаса, қариялар бата берсе, ол ұлыстың ұлы күні, наурыз тойы, елдің тойы, жердің тойы. Мереке құтты болсын. Биыл міне тағы да әз наурызға аман есен келіп жеттік. Арма ағайын, ұлттық арнада айту оңай. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын, қайда барса жол болсын. Наурыз мейрамын тойлау әр халықта әр түрлі болғанмен мерекенің маңыз мақсаты ортақ. Ол көктемді қарсы алу, жаңа күннен жақсылық тілеу, өткенге шүкіршілік ету, ренжіскенді татуластырып, халықтың береке бірлігін арттыру. Халықтың ежелгі мифологиялық түсінігі бойынша ұлыстың ұлы күні даланы қыдыр ата аралайды. Ұлыс күні ауыл адамдары бір-бірімен қос қолдасып, төс қағыстырып амандасып, игі тілектер айтқан. Бұл күні адамдар арам пиғыл, пендешілік атаулыдан арылады деп сенген. Бір-біріне қонаққа барып, өнер жарыстырған. Қасатқарды сөгілтіп, күн шуағын төгілтіп жеткен ұлыстың ұлы күнінде күн мен түн теңеледі. Қар тоңдырған қара жер мол ырысқа кенеледі. Наурызда Самарқанның көк тасы ериді екен. Қазандарда наурыз көже қайнаған. Жердің беті қуаныштан жайнаған наурыз көп ұлтты еліміз бірлесе тойлайтын достық мерекесі. Наурыз мейрамы біздің ұлттық салт-санамыздың көркем энциклопедиясы, салтымыздың, мәдениетіміздің жәрменкесі десек болады. Ұлыстың ұлы күні 6 айшылық жерден келіп, ағайын бауыр қауышады, өкпе реніштері барлар табысады. Жалпы ұлыстың ұлы күні адамдар қарыздарынан құтылады. Біздің алғашқы кейіпкеріміздің бір көптен бері айыпты болып жүрген жайы бар. Бүгін сол олқылықтың орнын толтырғысы келеді. Ербол дейтін батыр ортамызға келе жатыр. Қарсы алайық. Ереке, бір қарыздың түр-түрі болады. Солай ғой. Біреуге кейде мал қарыз боламыз, кейбіреуге ақша қарыз боламыз, кейде уәде қарыз боламыз. Көңілден де қарыз болатын жайт бар. Сіз қандай қарыздан құтылайын деп келдіңіз? Сөзді ұққанға айт дейді. Сондықтан енді сөздің де қисыны келмеген жерді айтып қойсаң, оған да айып шапан ат төлеу деген құны бар өзіндік. Ол бұрын бар еді, сол қазір сондай жігіттер, сондай азаматтар ат шапан айып жабатын адамдар, оны қайтаратын адамдар, әй жоқ ау. Әлде сол, сен сол бір айыпты болып қалып пең? Бізде енді сондай басымыздан өткеннен кейін келіп жатқан жайымыз бар ғой. 2007, 2008, 2009 жылдары Алматы облысы Ақсу ауданы, сол Ақсу ауданына Аян Айтжанұлы деген ағамыз аудан әкімі орналасты. Сол ауылдан енді бойда Құдай берген енді өнер болғаннан кейін көптеген осындай шараларға, мерекелерге барып атсалысып, өзіміздің өнерімізді көрсетіп жүрдік. Сол аралықта ағамыздың енді өнеріміз көңіліне жағып, ол кісі өзіндік бағасын беріп, бізге енді інім деп ағалық қамқорлығын көрсетіп, көптеген енді жақсы біздерге бағыт-бағдар беріп, сол кісіге өте риза, өте жақсы көріп өстік. Содан кейін сол ағаларымыз енді Райымбек ауданы әкімі басып кетті де, біз енді сол ауылды қалып қойдық. Кейіннен енді мен Талдықорған қаласына көшіп келіп, соны ағамызға деген бір сағынышымыз оянып, келді дегенде естіп, бір амандасып, қал жағдайын сұрайын деген ниетпенен отырған жеріне барған едім. Қолымда домбырам бар, кәдімгідей бір көңіл күйін көтеріп, жақсылап бір ән салып берейін деп содан барған едім. Енді адам жаңылайын десе опаңай екен. Ағамыз отырған жерге босадан аттап кіріп барғанда өзім кішкене қобалжыңқырап, үлкендердің мысы басында білмеймін, қолымды арқалап келген домбырамды есіктің сыртына қойып өзім кіріп кеткенмін ғой.
Содан кейін ағамыз енді қарсы алып, жылға бақ танытып, амандасып болғаннан кейін домбыраны қойып кеткен барлық дүниені аңғарып отырса керек. Содан ақыры бер қаратып алып, әй Ерболжан, сен енді өнердің пұшпағын илеп жүрген жандардың бірі едің. Қазақтың салт-дәстүріне қанық едің, дастарға насихаттаушы едің. Сенің бір үлкен ағаты кеткен жерің болды деді. Өзім сасып қалдым, не болғанын өзімді ұмытып қалған ғойыңыз, қобалжып отыр. Сөйтсем, мынау қолтықтап келгенде жаңа байқаған едім қолыңдағы дүниені. Ол қару болса, ол мылтық болса, бір жөнет босағаның сыртына қойып кететін. Ал енді қазақтың киелі қарашанақ домбырасын, төрде тұратын домбырасын, ұлтымыздың мынау қасиеттеп жүрген, қастерлеп жүрген домбырасын босаға қойып кеткенің, бұның енді азаматтығыңа сан жарамады дегенде, қара жер қақ айрылса түсіп кететіндей болып, төбімнен жай түскендей күй кештім. Міне содан бері мына жүрегімде бір үлкен әсер алып, елдің көзінше ағамызды дәріптеп, бір ат шапан айымды өтесем деген ниетте болғам. Ербол батыр осыны айтып, маған телефон шалып хабарласты. Мен Ерболды танымаймын. Содан кейін біз Аян ағаны, үлкен елдің ағасы, үлкен лауазымды қызметкер атқарған, мынау қазақтың тәуелсіздігінің қалыптасуында, мынау Алматы облысында бірнеше жауапты қызметтер атқарған ағамызды сосын арнайы шақырдық. Анау Ербол дейтін бауырыңыздың айыбы бар екен деп. Есіңізде бар ма, жоқ па? Микрофонды алыңызшы. Айтып отқанда есіме түсіп отыр, бірақ та бір айыппұл тағайын деген әңгіме емес еді, бірақ та жаңа өзіңіз де айттыңыз ғой, бұл домбыра қазақ. Қазақтың өзі домбыра ғой. Қазақтың жаны ғой. Жаны ғой. Қазақтың үні. Сонда мен байқап қалдым да айттым, жаным, домбыраңмен бірге кірмейсің, нағып домбыраны босағаға сыртқа тастап кетесің деген. Ал оны соншама Ерболым жақсы түсініп, терең түсініп, осау мынандай үлкен дәрежелі хабарға шығарады деп ойламаппын. Біз енді көптеген адамның көңілін қалдырған болсақ, кешірім сұрап, айыбымызды өтеп деген ол бір енді жақсы дүние деп ойлаймыз. Соған мүмкіндік беретін күн. Иә, Аллаға шүкір. Сондықтан енді астына ат мінгізіп, үстіне шапан кигізсем бе деген бір ойым бар еді. Рұқсат етсеңіздер. Аян аға рұқсат болса. Ал ағасы, келіңіз. Жон жоралыға көшейік. Айтпайын құрғақ сөзді Шұбатулы жақсылыққа бастамас бұл ақынды. Одан да қысқа сөйлеп мәнді айтайын, артырсын абырой мен қуатымды. Мерекемен алдымен құттықтайын елімді, туған туыс жұртымды. Еліміз аман, ел басымыз аман, жұртымыз тыныш болып, қазағым естейік мәңгілікке ұлы атыңды. Аян аға ақылшым, риза болыңыз, жемейді ғой қашанда ін ақыңды. Ежелгі ата баба салтыменен аялап арқаңызға шапан жауып, астыңызға мінгізейін братымды. Ой, бәрекелді. Ал, бір баба қолдасын, жолың ашық болсын, еңбегің жансын, бақытты бол, өсіп үлкендерді сыйласаң, өзіңді өркендей бересің. Аллаһу акбар. Риза болып отырсау деймін. Қатты риза болып отырмын. Ел басқардық, ел көрдік дейміз. Біздің артымызда келе жатқан жастардың осындай санасы болса, осындай түсінігі болса, осындай түйсігі болса, мен бір айтып жаңа ғана айтып отырмын ғой, біз өркендемей, кім өркендейді деп. Наурыз жыл басы, сондықтан біз осы тұста өткенге шолу жасап, кейбір кейіпкерлерімізге қайта оралуды жөн көрдік. Сюжет көрейік. Айтуға оңай бағдарламасы жүздеген адамға қолдау көрсетті. Мыңдаған адамның көңіліне үміт отын ұялатты. Әр кейіпкердің өміріне титтайда болса сәулелі сәттер сыйлауға тырысты. Қала мен бала хабарына қатысқан кейіпкеріміз Самалхан Байғұлова естеріңізде болар. Шиеттей алты баламен кішкентай ғана гаражды баспана ғып отырған отбасы көптің көңілінде қалды. Сол хабарға қатысқан кәсіпкер Бекзат Алтынбеков бұған бейжай қарай алмады. Қолдауға зәру отбасына ол 500 мың теңге қаржылай көмек көрсетті. Бүгін енді келіп жаңа тыңдап отырғаннан кейін, елдің ішінде жез қазғаннан кейін мынау жаңағы бауырымды көріп отырмын, үлкен жаңа Самалаханы. Енді ертең военный боламын дейді, бұны генерал болмасына кім кеп? Осы үйдің фундаментін тұрғызуына, жаңағы алғашқы құрылысына мен 500 мың теңге қаражатымды осы алып есеп шотына аударып берсем, немесе келесі Алматыға келгенде әкеліп берсем деп ойлаймын. Ал төрт баланы жалғыз өзі бағып қағып отырған кентаулық кейіпкеріміз Бектібай Шымбаев тағдырдың сынына төтеп беріп отыр. Өмірдің бар қиындығын бірге көреміз деп серттескен жары тастап кетсе де мойымады. Балалардың тамағы, кір қоңы, үйдің тірлігі бәрі өз мойнында. Бағдарлама эфирге шыққаннан кейін жанашыр жандар қарап отырмады.
Атырау қаласында әскери борышын өтеп жүрген үлкен ұлына қайырымды жандар қол ұшын созды. Мектепте мұғалім болып істейтін атыраулық Самат Қарағұлов қолынан келгенше көмектесті. Ал кіші ұлы Дарынды Шымкент қаласындағы Бекзат Саттарханов атындағы спорт мектебіне қабылдады. Қазір Дарын сол жерде білім алып жатыр. Бұл да айтуға оңайдың бір жеңісі. Көңіліңіз босап кетті ау деймін. Баламның жастық шағы кішкенде қиналып, бағып, кірін жуып, ауырғанда анашым деп іздеген ма? Енді айтылып жеткізем. Осы Бектібай батырды біз бүгінгі хабарымызға шақырдық. Халы қалай екен, жағдайы қалай екен білейік деп қарсы алыңыздар. Ассалауму алейкум. Уағалейкум. Қалай батыр? Жақсы. Хабарды көрдің ба? Көрдім. Қалай шықты? Жақсы шықты. Бүкіл ел жұрты звондады саған. Сол. Тіпті депутаттар хабарласты мен. Қазақстандықтарды ұлыстың ұлы күні Наурыз күнімен құттықтаймын. Барша отбасыларыңызға бақыт. Семьяларыңызға әйтеуір жақсылық әкелсін. Сол екі жағдай қуанышты жағдай болып, өзім көкке көтерілгендей болдым. Жаман емес, үлкен баламнан звондап тұрмын. Қарақұлов Самат отбасымен сол үлкен балама кішкене қолғабысын көмектесті. Одан кейін мынау Шымкенттегі әсіресе мынау Нұрлан дейтін спорт мектебінің директоріне рахмет. Нұрлан Айтмұрзаев дейтін азамат, иә, сол Бекзат Саттарханов атындағы дарынды балаларға арналған спорт мектеп интернатының директорының орынбасары болса. Сол кісі хабарласты ма? Иә, сол кісі өзі хабарласты. Содан мынау Кентаудағы әсіресе мынау баламның барып жүрген спорт мектебі бар. Иә. Соны Шағатаев Қанат деген кісіге де рахмет. Сол кішкене болса да ақша. Боксшы боламын дейтін баланы спорт интернатқа алды ма сонымен? Алды, алды. Қалай екен? Қанша болды барғанына? Барғаны 2 ай болды, 2 айдай болып қалды. 2 айдай болды ма? Иә, медальдарын әкеп көрсетіп едіңіз ғой. Боксшы болсам дейді. Сосын біз айтқанбыз, спорт мектепке міндетті түрде қолымыздан келгенше көмектесеміз деп. Дарын ғой балаңыздың аты. Дарын, иә. Көрдіңіз ба, көрген жоқсыз ба? Одан бері көрген жоқпын. Сол бүгін енді Наурызда енді әдетте кеп көрсетеді ғой бір-бірін. Сол біз сол Дарынды жаңағы өзіңіз айтқан Нұрлан ағайымен бірге шақырдық хабарымызға. Қарсы алайық. Қалай батыр? Қалай батыр? Жақсы. Спорт интернат қалай екен? Жақсы. Тамағың тоқ па? Иә. Костюмің күшті екен. Қалай жаттығу, қиын емес па? Басында қиын болған. Қиын болды ма? Қазір ше? Қазір үйреніп кеттім. Бұл үйді сағынып үйге барғың келіп жүрген жоқ па? Жоқ. Чемпион боламыз ба? Иә, Құдай қаласа. Боламыз, иә. Ал Нұрлан ағаны тыңдайық. Нұрлан Айтмұрзаев дейтін азамат сол жаққа хабар шыққан соң өзі хабарласып, ана айтыңдар, мен ана баланы өзім алам, өзіміз тәрбиелейміз, өзіміз қараймыз дейді. Неге сол хабарды өздеріңіз көрдіңіздер ма, біреу айтты ма? Ақпанның басында үйде отбасымызбен көріп отырғанбыз. Сол кезде мынау Бектай мырзаның жаңағы сөздері, жаңағы басынан өткен айтқан жаңағы әңгімелерін естіп отырып, ертеңіне сол кісіге хабарластық. Бұл кісі жаңағы қуанып бір аптаның көлемінде мынау әкесі Бектібай мырза мына Дарын баламызды алып келді мектепке. Болат Қырықбаев деген азаматымыз мектеп басшысы. Ол кісі осындай жағдай болды. Біз бір баланы қабылдап жатырмыз деп ертеңіне жеткізген едік. Қуана келісіп орындайындаңдар деп сол бір аптаның көлемінде Дарын баламызды алдырдық. Қазір Құдайға шүкір, жаңағы спортшылармен бірге жаттығуда. Бізде Аллаға шүкір 4 мезгіл тамақ, сабақ, жаттығу, жатар орны барлығы мемлекеттің есебінен. Айта кетейін деймін, жаңағы осы кісілермен қосылып Шымкенттегі мынау Қайрат дейтін бауырымыз бар, келін екеуі соның үйінде суббота воскресенье күні киімдерін жуып, әйтеуір сол кісіге де рахмет айтқым келеді. Танитын адам ба? Танымаймын. Танымайсыз. Айтуға оңайдағы көріп сол кісі. Ол азамат қазір енді жалғастыра кетейін. Ол азамат ол кісіде хабарласқан екен. Ол Бектібай кісінің телефонын алып. Әр сенбі күні қазір міне бір 4-5 сенбі болып жатыр. Біз сол азамат хабарласып бізге арнайы тәрбиешілерге келіп жаңағы өзін сұрап алып
үйімен таныстырып, бір керемет азамат бар екен, Қайрат деген. Міне, әр аптаның сенбі күні алып кетіп, жексенбі күні алып кеп тастайды. Рахмет. Естеріңізде болады, Маржан Тұрлыбаева дейтін қарындасымыздың тағдыры көпшілікті алаңдатты. Әлеуметтік желілерде, бұқаралық ақпарат құралдарында оның тағдыры жайлы көптеген хабарлар жасалды, мақалалар жазылды. Көпшілік араласқаннан кейін сол Маржанның жағдайы қайтадан қаралды, ақталып шықты. Қазір сол Маржанның тағдыры жайлы бізден өте көп адам сұрайды. Біз осы ұлыстың ұлы күні Маржанға хабарласқан едік. Алдымен сюжет көрейік. Ел есінде қалған кейіпкерлердің бірі Маржан Тұрлыбаева. Өзінің туған анасы жындыханаға өткізіп жіберген бой жеткен талай көрерменнің көзіне жас алдырды. Өрімдей қыздың басынан өткерген азапты күндерін тілмен айтып жеткізу мүмкін емес. Егерде әріптесіміз журналист Гүлжан Байназарова бұл іске араласпағанда Маржанның күйі не боларын кім біледі? Ол Маржанға ең алғаш денінің саулығына байланысты Түркістан қаласында сараптама жасатқан, кейін Алматы қаласында өтеді. Сөйтіп айтуға оңайдың араласуымен тағы бір тағдыр құтқарылды. Біздің бағдарламаның өзегі көмек сұрап келгендерге қол ұшын созу, жақсылық жасау. Бұл Наурыз Маржанның бостандықтағы алғашқы мейрамы. Маржан қыз бүгін айтуға оңайға арнайы келді. Журналист әпкесі Гүлжан Байназарова да бірге келді. Ортамызға шақырайық. Саламатсыздар ма? Маржан, сен үшін биыл көктем ерекше көктем дейді ғой. Иә, дәл солай. Солай, иә? Бұған дейін неше жыл көктемді ана жерде қарсы алдың? 8 жыл. 8 жыл, иә? Айтып оңай, сен туралы хабар жасады ғой, өзің болған жоқсың. Бүкіл осы жерде Гүлжан әпкелерің бар, Жанат әпкелерің бар, Айнаш Исали әпкелерің бар, бәрі келіп сенің тағдырыңа жанашырлық танытты. Бұлар емес, жалпы Қазақстанда өте көп адам осы сенің тағдырыңа бейжай қараған жоқ. Кәдімгі тілектестік білдірді, иә? Естідің ғой оның бәрін? Иә, естіп отырдым, көріп отырдым, хабардар болдым. Жарайды, бәрі ұмыт қалды ғой әйтеуір. Иә. Өкпе реніш тарады ма? Тарады ма? Мына біз ұлыстың ұлы күні қандай өкпе болса да адам қазақ кешірген. Өйткені сол өкпе ең бірінші адамның өзіне зиян деп ойлаған. Иә? Кішкене толқып сөйлемей отыр ғой деймін. Қалай жағдайы? Кішкене енді сізді көргенге мүмкін айтуға оңайды. Алдыңғы бағдарламаны көрді, сіздердің атсалысқандарыңызды көрді. Соны көріп қуаныштан шығар деп ойлаймын. Қазір жағдайың қалай? Қайда тұрып жатсың? Не істеп жүрсің? Қазір жағдайым жақсы. Оқу отырмын, 11-ші сыныпта. Басқа оқудан басқа Шымкент қаласында модельдік агентствада оқу отырмын. Ол жақта да. Сол қазір әйтеуір жаңа өмірге бейімделіп әйтеуір. Қайда тұрып жатсың? Қазіргі таңда Гүлекеңмен сол тұрып жатырмыз. Гүлекеңмен деп өзі әзілдеп сөйтіп сөйлеп өзі сондай әзіл қой қыз, ақ көңіл. Әзіл қой қыз ба? Әкең хабарласып тұра ма? Хабарласқан жоқпыз әлі. Бірақ көрістік, бірақ мәрте. Содан кейін шыққан екен екеуі бір рет көрісті. Сөйлесті, біраз уақыт отырды, үйіне барды, қонақ болды. Одан кейін әкесі өзі хабарласқан жоқ. Хабарласқан жоқ өзі, иә? Бір сағыныш бар сияқты бәрібір. Реніш? Неге жылайын деп отырсың? Өкпе ғой, ә, әбден жиналық баған. Хабарласпайды енді тым. Қамқор болады деп ойладың ба? Иә. Араласып тұрады деп па? Бірақ. Хабарласпады. Мүмкін бір шаруасы көп болып шыққан жүрген шығар. Әртүрлі кедергілер бар шығар. Кім болатын болдың сонымен? Не істейтін болдың? Мектеп бітіресің? Құдай қаласа келесі жылы. Осы биыл ғой, ұбт тапсырып. Содан кейін? Осы Алматыға оқуға түссем ба деген ойым бар. Журналистика факультетіне. Журналист болсам дейсің ба? Иә. Әлеуметтік желіде жұлдыз болатын шығарсың сен онда. Иә? Жоқ. Инстаграмда нең бар ма сенің, өзіңнің парақшаң бар ма? Иә. Қанша жазылушы бар?
3 мың. 3 мың? Ой, ой. Ең қатарындағыларды 300-ге жеткенде көбісі өте. Қазір жаймен үйде бәрін үйреніп алды. Үйдің тірліктерін де жақсы дейді, өте пысық қыз. Тамақ жасап жүрсің бе? Тамақ жасайды. Не дәм жасайсың? Палау шығар, Шымкентте бәр палауды күш жасайды ғой. Шымкенттің адам емес пе? Негізі мен Алматыда тұрғанмын. Алматыда тұрғансың ба? Иә. Онда Алматыдағылар нені жақсы жасайды? Білмеймін. Бәрін ғой. Негізі тез адамға үйренісіп кетеді, тез ақкөңіл ғой, өзі бауырыңа кіріп кетеді. Бірақ еркелегісі келеді. Мен енді өзім қызым бар ғой. Ол сонымен жаңағы бірдей болып кейде бір қойынға кіргісі келеді. Кішкентай қыз болып, кішкентай болып кетеді ме? Болмағанға да қапа болып жылағысы келеді. Жалпы мен түсінген еркелеткенді қалайды көп. Дұрыс. Ұлыстың ұлы күнінен артық мереке болмаған бұрынғы көне түркі заманынан бері. Және шын тілектің өзін осы наурызда тілеген, ұлыстың ұлы күнін тілеген. Егер де жақсы тілек тіле, иә? Бақытты қыз болғаныңды көрейік. Сөйтеміз ғой. Иә. Өде бересің бе? Иә. Жақсы өмір сүресің бе? Иә. Өткенді еш ұмытасың ба? Әрине осы бағдарламаны пайдалана отыра, осы мен деп шырылдаған, мен деп тілеуін тілеген барша осы қазақ халқыма, шыны керек, жанашыр халқым ғой енді қазақ. Енді өздеріңіз білетін кісілерге үлкен алғысымды айтқым келеді, себебі солардың арқасында біз әділдікті жеңдік. Мейлі қанша жыл болсын, қанша жыл өтсін, әйтеуір осы әділдіктің арқасында жұмылдыра отырып бәріміз, әйтеуір мен бостандыққа шықтым қазір, аллаға шүкір. Бірте-бірте өмірім жақсаруда, өзім де бейімделудемін. Осы барлық жандарға алғысымды айтқым келеді, және де осы наурыз айында ұлыстың ұлы күні барша қазақ халқыма тілерім мол бақыт, зор денсаулық, аспандары ашық болсын, әрдайым жүздерінен күлкі кетпесін, үйлерінде бақыт береке болсын, ауырмасын, денсаулықтары мықты болсын. Рахмет. Сен 11-ші сыныптың оқушысы сияқты емес, қазір сөйлеген кезіңде кәдімгі бір тәжірибелі журналист немесе бір белгілі әртістер сияқты сөйледің ғой, байқадың ба өзің? Сонау көрші мемлекеттен Қытай Халық Республикасының халық ақыны Ержанат бауырымыз келіп отыр. Домбырасын алып осы наурызға жырдан шашу шашса дейміз. Қазақпыз аспанына жұлдыз еккен, кеудемде жылқы жырым дүрдүр еткен. Ассалаумағалейкім Қазақстан, мерекең құтты болсын шын жүректен. Кеп тұрмын Алтай дейтін тым алыстан, шыңына шынар өсіп қыран ұшқан. Көргенде тұлғасы бір туыстарды, аузыма сөз түспей тұр қуанышта. Сайрасын қазақ болсам тұнық тілім, көбейсін ибалы қыз білік тұлың. Бар менің сіздерменен туыстығым, оң болсын ұлағатты ұлыс күні. Бәрекел. Ақынның алаш ортағы ол жасына, қақым бар мерекеңді тойласуға. Бақ қонсыны қазағымның ордасына, ел және бақ тілеймін елбасына. Жарамас қар өлеңнен қысылғаным, бұл менің жырдың құсын ұшырған күн. Жасасын бейбітшілік берекеміз, наурыз мерекесі мұсылманның. Әй, бәрекелді. Мынау қарияларымыз келіп отыр. Өзі біз әдетте қазақына наурызда біріншіден қазанды толтырған, екінші үлкендерден өзіңіз секілді ақсақалдардан бата алған. Сондықтан бата алушылар көп шығар өзіңізде. Бата деген енді не түрлері бар ғой. Соның ішінде бүгінгі мынау студияға келгендегі бүгінгі енді ақиқат негіз тема дейміз ғой, негізге. Сол енді мынау наурыз. Атам темада.
Наурыз міне осыған арналған бата болады ғой. Наурыз батасын ба? Әлхамның берекетін берсін, құлқуалланың қуатын берсін. Құдай жарылғасын бақ қарап қыдырбастық, отбастарыңның амандығын берсін, дендеріңнің саулығын берсін, мұна балалардың, жастарымыздың бақытын берсін, кетпес, дәулет берсін, халқымызға кең пейіл берсін елімізге. Міне, еліміз ырысқын есебелі болсын. Міне, жаңа жыл келіп атыр екен, жаңа жылда осы өзіміздің халқымыздың осы отырған студиеде отырған халық бар, жалпы халқымыздың әрбір семьясына бақыт, береке, құт мереке даритын жыл болсын. Әмин. Біздің келесі кейіпкеріміздің өміріндегі қуаныш ол бір ерекше қуаныш және бір өте сирек кездесетін жағдай. Сюжетке зер салайық. Сандуғаш Құсметаева ешқашан үмітін үзген емес, әр жаңа күннен жақсылық күтетін. Арманының орындалатынына шын сенетін. Бұл наурыз, бұл жаңа күн Сандуғаш үшін тым ерекше, тым бөлекше. Өйткені оның өмір бойғы арманы балалы болу еді. 50 жастан асқанда ғана тұңғыш нәрестесін бауырына басты. Жасағанның берген бұл сыйына өзі де сенер сенбесін білмейді. Ол жас босанғасын бүгін біздің студиямызға келе алмады. Бірақ өз-өзіне келгесін міндетті түрде айту оңайға қатысам деп уәде берді. Сандуғаш бұл наурызда балалы болуды армандап жүргендерге үміттің үзілмегенін, төзімнің таусылмауын тілейді. Ақ бөпем, ақ бесікке жат бөпем. 88-ші жылы тұрмысқа шықтым. Осы Тыныбекке содан бері міне екеуміз қолтықтасып, Алладан тілеп, ұрпақ тілеп келе жатқанымызға осы міне 29 жыл болды. Бірақ Алланың берері мол дегім келеді. Өзім сияқты келіншектерге, қыздарға, аналарға үміттеріңді үзбеңдер, жақсылық, сабыр түбі сары алтын, сабырлықпен Алладан тілесеңдер, бәрі жақсылық болады дегім келеді. Игіліктің ерте кеші жоқ. Ризамын міне осы жасқа келіп, ана болып сезімде осындай қуанышқа бөленіп атқаныма өте ризам. Наурыз мейрамы құтты болсын, ақ мол болсын деген келеді. Отанымыз тыныш болсын, тек қана жақсылық болсын, береке бірлік болсын, жүрегімізде имандылық болсын, сенім болсын. Біздің келесі кейіпкерімізде жас ана. Оның да қуанышы бар, баласы бір жасқа толып отыр. Сол баласы бір жасқа толған кезде тұсауын кестірсем деп бүгінгі хабарға арнайы келіп отыр. Қарсы алайық. Ал, қош келдіңіздер. Әй, батыр, ассалаум алейкум. Ассалаум алейкум. Ой, дәу жігіт бол. Тіпай. Сіздердің бағдарламаңызда тұсауын кесіп, үлкен кісілердің батасын алса екен деген ниетіңіз бар. Нешінші бала? Екінші бала. Екінші бала? Мінезі қандай өзінің? Мінезі шатақ. Мінезі шатақ, иә? Иә. Мінезі шатақ бала? Иә. Онда былай істейік. Бұл тұсауын, мына жерде отырған жаңа Аян ағасы, бірнеше ауданға әкім болған, елге қызмет еткен аға. Осы ағасы тұсауын кессін, мынау үлкен ақсақал, кәдімгі көп жасаған ақсақал, өмірді көрген ақсақалымыз бар осында келіп отырған. Бұл кісі батасын берсін. Қарсы емессің бе? Қарсы емеспін. Қарсы емеспін. Қарсы емеспін. Ал, әжелер, бірінші не істейді? Тұсауды қалай кесіп жүрсіздер ме? Кесіп жүрміз, иә, тұсауды. Бірінші анданы байлайсыздар. Бірінші ала жіпті байлаймыз. Неге ала жіп? Өйткені ақ пен қарасын білсін деп ала жіпті. Иә. Ақ қараны білсін деп байлаймыз. Елге қиянатты болмасын, тек қана жақсылық болсын дейміз. Иә. Сол үшін осы ала жіппенен тұсауын байлаймыз. Yeah. Тұсауыңды байлайын, күрмеуіңді шешейін дейміз деп, мына бісмілла рахмиракын деп, мына ала жіпті байлауға ал, рұқсат етіңіз. Ал, онда бісмілла, ал. Ал, ағаңдай әкім бол. Ал, бісмілла. Ал, бісмілла. Ал, кетет. Ал. Тәй тазы балапан, тұсауыңды кесейік, адам бас балапан, атай тай балапан,
тұсауыңды кесейік, қаз-қаз балапан. Қаз ұзақ болсын, дені сау болсын, атанасының қызығы болсын. Әумин, әумин. Мұстапа қояды, ә? Мұстапа. Сүндеттой еген бар қазақты үлгінде. Сүндеттойын көргейсің, оқуға барғанын көргейсің, үйленгенін көргейсің. Осы баладың немеде шөбірі көргейсің, Алла Тағала. Осы бала бақытты болғай, қатарының алды болғай. Алла Тағала осы балаға мансап берге, мансаппен қоса ынсап деп берге, Алла Тағала. Бақытты болғай балаң айналай. Әумин. Әумин. Атақты сырым бей дәтілінен сұрапты, атадан десіпсің деп. Сонда атадан екеуміз деп. Сонда мен яқты бірі, оу, таттың 11 ұлы береді ғой. Сен неге атадан екеуміз дегенде айтыпты, сен мен түсінбеген екенсің. Біреуі өзім, біреуі халқым деген екен. Міне наурыз жаңа күнде Алла Тағала осы халқымыздың ынтымағын берсін. Халқымыздың осы өзіміздің туысқанымыздай көріп бір бірімізді туысқандығымызды ынтымақсын, жарасып болсын деп тілеймін. Наурыз құтты болсын. Тағы бір сюжет көріп алайық, экранға жер салыңыздар. Бағила жас босанған, 40-нан жаңа шыққан нәрестесі бар. Әлі аяқ қолын бауырына да алып үлгерген жоқ. Жалғалған құрқылтайдың ұясындай ғана аядай бөлмені жалдап тұрады. От жақпасаң, бұл жерде азынап кетеді. Кішкентайға суық тегізіп алам ба деп қорқады. Көмірді де көршілерінен алған. Әйтеуір жақыны қараспаса да жанашыр адамдардың арқасында өлместің күнін көріп отыр. Әкелер тастап кетсе де бала көңіл елегізіп іздейді. Анасының тірексіз екенін, өздерінің қорғансыз екенін білет. Менің қызымның сүреті күшті болыпты ғой. Иә, ол мені сүретім күшті екен, иә. Қылмыш болған болды. Сосын болды. Әсерімді жаттаған, жүрегімде сақтаған анашым деп мақтанам, айналайын ақмамам. Келім, кел. Қалай қалдарыңыз? Қыстан қалай шықтыңыздар? Деп, Аллаға шүкір. Шықтық әйтеуір. Екі айлық қой, иә? Пәтер жалдап тұрып жатсыздар? Иә, пәтер жалдап тұрамыз. Алты айдан бері төлеген жоқпын пәтер ақымды. Айына қанша төлейсіз? 10,000 теңге айына. Тамақты қайтып істеп жүрсіздер? Сол көршілерім көмектесті, мешіттен, имамдардан көмек болды. Біз сол ана қарызыңды осы жолы түгел жауып береміз. Төліп береміз, жарай ма? Пәтер ақынды төліп береміз. Сосын жаңа балалардың ақысы бар ғой. Біз соны жасауға көмектесеміз. Иә? Содан кейін бұл әдетте бұл қазақтар бұл күні жаңа киім киген, иә? Біз сіздер келеді деген соң, біздің жанат дейтін, біз тілекші апайларымыз көп қой, хабарымызды көріп тұратын. Сондай үлкен жүректі жанат дейтін мына апайларың осы сендерге кішкене болса да қол ұшын созсам деп арнайы келді, осы кішкентайларды қуантсам деп. Сіздердің әрбір бағдарламаларыңызды өздеріңізбен бірге көріп, мұңайса мұңайып, жыласа жылап отыратын қарапайым көрерменнің бірімін. Енді наурыз айында қолымыздан әз наурыз біріншіден барша қазақстандықтарды құттықтаймын. Наурыз деген бұл өмірдің жаңаратын, тіршіліктің жаңғыратын, ақтың молаятын, тілектің қабыл болатын, пейілдің кеңейетін кезеңі. Сол үшін ақ ниетімен келіп отырмын. Қабыл алыңыздар. Рахмет. Қараш Еңқұлованың өнерін тікелей жалғастырып жүрген талантты биші, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Перизат ханым келіп отыр. Жылда осылай киінесіз ба наурызда? Наурызда жылда осылай киінемін. Өйткені бағдарламаларға шақырады. Сол осы бағдарламалардың арқасында, бейімнің арқасында осы енді қазақша киімді киіп қаламын наурыздарда. Жақсы қарсы аламын. Наурызды өзім асыға күтемін. Керемет мейрам. Мен наурыз дегеніміз тіршілік қой. Жандың әлемнің барлығы тірілетін мейрам. Керемет мереке, өзім асыға күтемін. Бізге бір жас жігітпен, жас бір бойжеткен бізге сол наурыз көже, бауырсақ пісіріп алып келдік дейді. Біз соларды ортамызға шақырып алайықшы. Мына қараңыздар, бойжеткен келе жатыр, бауырсақ алып келе жатыр, мына батыр келе жатыр.
Батырдың қолында. Жүр, жүр, көтер едім, сенікі мен көтерем ба? Ай, біздің жігіттер өзі кішкене. Жүр, жарай, мен көтерсейін, жүр. Ой, қандай әдемі. Иә. Атың кім сенің? Алжан. Алжан құтты болсын. Аха. Сен көйлегің қандай әдемі. Ауыз тиіп шығыңыздар, сіздер де ауыз тиіңіздер бәріңіз. Иә, біздің бауырсақ қалып келді. Біздің періштелер ғой бұлар, біз арнайы алдырдық осы періштелер. Иә. Сіздің қыздарыңызды шақырып алайық. Бақ ханым, алып келіңіз, ал. Ой, көйлектері қандай әдемі, тұрды қара мәз болған. Иә. Көйлегің әдемі ме? Әдемі ме? Иә. Ұнай ма? Иә. Саған ше? Иә. Құтты болсын наурызың. Жаңа жігітің осы қыз тапсын деп кетіп қалды ғой, дей ме? Солай ма? Негізі? Осы қыз тұрмақ бір қызыл шүпірікке зар болып жүргендер қаншама? Осы қыздарың өсең ертең өседі, осылардың қызығын көресің. Бұлардың бәрі-бәрі мықты болады. Көрініп тұр ғой, бәрінің ақылды екені. Қайырымдылық пен мейірімділіктің, бауырмашылдық пен жаңашылдықтың, ізгілік пен береке бірліктің мерекесі әз Наурыз құтты болсын. Наурыздан Наурызға аман есен жете берейік. Қайта туып жаңардың
Thank you.